Баршаңызға сәлем достар. Мен бүгін YouTube каналыма осы 3 ағзаттан тұратын или мороженое ма, десерт ма, сондай бір нәрсе істейін деп жатырмын. Оған бізде банан, құлпынай және де осындай йогурт керек болады. И блендер қажет болады. Бізде ең алдымен бананды, клубниканың барлығын морозильникке жарты сағатқа қойып қоятын боламыз. Кесіп, осылай турап, сосын жұмысымызды бастаймыз. Ал кеттік, бірге болыңыздар. Ұнаса жасап көресіздер. Алдымен клубникаларымызды салатын боламыз. Келесі бананымызды. Блендермен езіп болған соң осылай стаканға құйып аламыз. Енді морозильникте 1-2 сағатқа қойып қоятын боламыз. Осылай да шеберсеңіздер болады, бірақ салқындатып или қатырып ішсеңіздер, жесеңіздер өте дәмді болады екен. Міне дайын болды. Дәмі күшті болды, кәдімгі бір таза оригинал мороженое сияқты. Жасап көріңіздер.